Түркістан облысы және Хубей өлкесі арасында бауырластық туралы меморандумға қол қойылды. Облыс әкімі Дархан Сатыбалды бастаған делегация Қытай Халық Республикасындағы жұмыс сапарын Ухань қаласында жалғастырды. Хубей өлкесіне қарайтын бұл аймақ елдің ең ірі экономикалық орталықтарының бірі және орталық Қытайдағы ең ірі ауыл шаруашылық провинцияларының бірі. 60 миллионнан астам халық бар Хубей мақта өндірісінде көш бастап тұр. Сапар аясында облыс әкімі Хубей провинциясының губернаторымен кездесіп, бауырластық келісім шартқа қол қойды. Құжат өңір арасындағы өзара түсіністік пен бауырластықты нығайту, сондай-ақ өзара тиімді ынтымақтастықты қамтиды.